Амансыздар ма құрметті көрермендер. Бағыт және бағдар бағдарламасының кезекті бөлімін бастаймыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Семей қаласының облыстық тарихи мәдени музейінің жоғары дәрежелі ғылыми қызметкері Абылай Мақсұтбек. Абылай Мақсұтбек, өзіңіз мына студиямызға хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Кеше ғана мына өздеріңізге белгілі құрметті көрермендер, Абай облысының әкімі Нұрлан Тельманұлы Оранхаев осы Семейдің облыстық өлкетану музейінде болып, біраз залдарын аралап, біраз дүниелермен танысқан болатын. Семей қаласының осы тарихи өлкетану мұражайы тікелей алаш тарихына байланысты, тікелей Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабаевтардың табаны тиген, солар жүріп өткен, солар болған алаш орталығы деп те айталамыз. Сондықтан да енді өзімізге алғашқы сұрағымыз, алаш тарихына байланысты залдарыңыз бар ма? Осы жайлы көрермендерімізге айта кетсеңіз. Әрине, бізде алашқа арналған зал бар. Бірінші бұл Абай, Шәкәрім, Мұхтар. Одан кейін мынау алаш қозғалысына қатысты. Және тәуелсіздік мынау 86 жылғы 90 көтерілісі кезінде опат болған жастарымызбен аяқталады. Енді жалпы біздегі алаштың бұл басталуы алаш қозғалысының 1905 жылдан бастаймыз, яғни Қарқаралы петициясы. Бұл Қоянды жәрменкесінде өткен, бұның авторлары Ахмет Байтұрсынұлы, Жақып Ақпаев және Әлихан Бөкейханұлы. Сол туралы бізде кішкене баяндалған сурет, сондай-ақ 11 жылғы мына мемлекеттік дума депутаттығына сайлану, яғни екі дума депутаттарының фотосуреттері көрсетілген, сондай-ақ мына үшінші осы қазақтың тұңғыш баспа, яғни газеті, қазақ газеті. Бұл тікелей осы газеттің шығуына ұйытқы болған бұл Ахмет Байтұрсынұлы бірден бір. Одан кейінгі Сарыарқа газеті, Айхап журналы сияқты бір тарихи оқиғалармен ерекшеленеді. Егер көрмеміз. Сондай-ақ бұл жердегі 16 жылғы, яғни бұл Орынборда өткен жалпы қазақтың съезінде қатысқан тұлғалар, сондай-ақ алаш үкіметінің автономиясының құрылуы, бұндағы Сарыарқа газетіне жарияланған Әлімхан Ермековтің құттықтауы, Халел Ғаббасовтың қаулысы деген сияқты барлығы көрсетілген, және бұндағы алаш залындағы біздегі ерекше бір енді құнды жәдігер деп айтсақ болады, 1927 жылы шыққан, Қызылордадан шыққан Ахмет Байтұрсынұлының әліппесі, яғни жаңа құрал. Бұл кейіннен ол кезде енді латын әліппесіне көшті төтеден. Сол кезде шыққан Ахметтің, бұл енді Семейде. Түп нұсқасы ма, жоқ көшірмесі? Түп нұсқасы. Түп нұсқа кітабы. Түп нұсқа қалай сіздерге қолдарыңызға тиіп отыр? Бұны енді тарихшы ғалым әкеліп өткізген. Түсінікті. Және бұл Шығыс Қазақстанда жалғыз кітап музейлерде. Сіздерде ғана сақталып қалған? Бізде ғана сақталып қалған. Тағы қандай құнды дүниелеріңіз бар зал бойынша? Сондай-ақ енді осы алашта Бокин деген енді аты белгісіз. Бокиннің былайша айтқанда партизан. Сол алаш ордаш, жаңағы алаштың азаматтарының арасында бірге жүріп, олардың не істеп, не қойған, кіммен бас қосқан, не туралы әңгімелескен, яғни сол туралы бізде естелік кітапшалар бар. Ол қай жылдар шыққан, кейін шыққан ба? Жоқ, қолжазба. Қолжазба. Сол кездегі күнделікке толтырып отырған, яғни былайша айтқанда енді тыңшылық. Тыңшылық әрекеттер ғой. Ол қай тілде жазылған? Орысша ма? Кириллица нұсқасында жазылған, иә? Орыс тілінде жазылған. Иә, өте жақсы. Енді мынау биыл Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы, Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы деп жатырмыз, өзіңіз білесіз. Жаңағы бұлар жаңағы Әлихан Бөкейханның айналасына шоғырланған алаш қайраткерлер еді. Келісесіз ғой енді? Жаңа Әлихан Бөкейханның өзінің ерекшелігі дейді, жаңағы өзінің ізбасарларын дайындай білуінде дейді. Жеке тек қана мен болам, тек қана мен болам деген принцип ұстамаған. Ол жаңағы оның орнына Ахмет те келе алады, оның орнына Мағжан да, оның орнына кез келген Сұлтанмахмұт Торайғыров болсын, кез келген алаш қайраткерлері өкіметті басқара алады. Рас қой, Әлиханның бір ерекшелігі осы дейді. Енді биыл Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығы деп жатырмыз. Өзіңіз жоғары ғылыми қызметкер екенсіз. Ахметтің өмірі жайлы не айтасыз, оның алашқа келуі жайлы? Енді жалпы өз Ахмет тақырыбына менің келуімнің негізгі себебі, бірінші,
екі себебі бар. Біріншісі осы Ахмет Байтұрсынұлының биылғы 150 жылдығы. Біз енді музейде лекциялар өткіздік. Мына мемлекеттік қызметкерлер арасында бүкіл сот, прокуратура, әскери прокуратура барлығынан 2-3 адамнан шақырып отырып, үлкен осы Алаш және Ахмет деген тақырыпта лекция ұйымдастырдық. Және екіншіден бір себебі мына осы Семей қаласын алып қарасақ, осы Ахмет Байтұрсынұлын біз қаншалықты дәріптеп жатырмыз. Яғни Ахметтің атында бір нәрсе бар ма Семейде? Абай, Шәкәрім, Мұхтар. Бұл біріншісінен енді бәлкім жершілдік, тағы да біраз мәселелерді өйткені мен осыдан 2017 жылы осы бір мақала жазған едім. Семей қаласындағы мектептердің есімін, нөмірімен атағанша Алаш қайраткерлерінің есімін берсе, соған орай мына зерттеу жұмыстарын жүргізсе әр мектеп. Бірақ алды ғой Алаш қайраткерлерін біраз. Бір 2-3 мектеп қана алды. Қалғанын енді бәлкім ақша да керек шығар деген сияқты. Енді мына біздің жаңа Семейде бір Байтұрсынов деген көше бар. Ол өзі өте қысқа көше. Қарасаңыз. Сонда енді осы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылы, тіпті биыл Алаштың 105 жылдығы. Жалпы Алаштың. Бірақ қалай тойланып жатыр бізде? 17-ші жылы өткен 100 жылдығы қалай тойланды? Енді бір жетім қыздың тойындай ғана болды десек болады. Осы орайда Ахмет Байтұрсынұлының енді өмірі, бұл Ахмет басқаларына қарағанда ғұмыры Ахметтің өте ауыр, бірақ кісі қызғарлық тағдыр болды. Ғұмыры ащы дегенмен арманға толы. Неге десеңіз, Ахмет өзі, бір өзі мыңға татырлық қызмет атқарды. Мың адамға татырлық. Себебі қазір бізде қанша бір енді 3-4 кемінде университет бітіріп, магистратура бітіріп, докторантура бітіріп жатқан азаматтар тіпті бір Ахметтің шаңына ілесе алмай жатыр. Ол енді шыны керек. Неге десеңіз, Ахмет өзі ұстаздық қызмет қана атқарған. 2 жыл орыс мектебінде, одан кейін 4 жыл бастауыштық мұғалімдер мектебінде бітіретті. Кейіннен 33 жасында, жаңағы мен басында айтып кеткен, 1905 жылы Қарқаралы петициясын ұйымдастырады. Бұл петицияда патшаға тікелей 14500-ден астам қазақ қол қояды сол петицияға. Оның авторлары жаңағы қайталап айтайын. Ахмет, Жақып Ақбаев және Әлихан Бөкейханұлы. Бұлар сол уақытта осы қозғалыс осы кезде басталды. Және бұл тұлғалар биліктің сол тұста саяси сенімінен айырылып қалды. Түрмеге жабылды. Мына 1908-1910 жылдар аралығында Ахмет Байтұрсынұлы өзі осы Семейдің түрмесінде жатып шығады. Кейіннен мерзімінен бұрын босату туралы үкім шығады, бірақ жер аударылу туралы үкім қоса шығады. Және сол жер аударылу қай жаққа кететінін Ахметтің өзінің еркіне берілді таңдау. Ахмет Орынборды таңдайды. Өйткені неге десеңіз, Орынбор таңдауының өзі тектен тек емес болады. Ол жақта ана Орынбордың арғы жағындағы Самара қаласында Әлихан Бөкейханұлы тұрып жатқан. Ол жақта Міржақып Дулатұлы бар еді. Сол тұста Ахмет сол жаққа барады. Бұл үш тұлғаның қарым-қатынасы одан әрі қарқынды бола түседі. Сөйтіп 1913 жылы бұл осы Ахмет бар, Әлихан бар, Міржақып бар бірігіп Қазақтың тұңғыш газеті жаңа Қазақ газетін ұйымдастырады. Енді Ахметтің жарын алып қарасаңыз, бұл енді Александра Ивановна деген орыстың қызы, кейіннен Троицк мешітінде некелерін қиып, мұсылманша Бәдри Сафа деген аталып шығады, ислам дінін қабылдайды. Енді бұл газеттегі ауыр типографиялық жұмыстардың барлығын Бәдри Сафа өзі жалғыз жүріп атқарады. Кейіннен мына Ахмет Байтұрсынұлы өздеріңіз білесіздер, қазақтың тұңғыш әліпбиін жасап шықты. Енді бұл әліпби мына бүкіл түркі жұртшылығы мойындаған әліпби болды. Мына өзбектеріңіз болсын, татарларыңыз болсын, бұлардың барлығы осы Ахметтің әліпбиіне қарап өз әліпбилерін түзеді. Енді жалпы Ахмет Байтұрсынұлының мына бір ғана нәрсе, 31-ші жылы Ахмет Байтұрсынұлын ату туралы үкім шығады негізінен Сталиннің бұйрығымен, ОГПУ жаңа үштігінің бұйрығымен. Сол кезде араша түсіп Әлихан Бөкейханұлы Сталинге хат жазады. Ол хатта сіздер енді Сталин мен Ахмет бір-бірін көрмеген, енді Ленинмен кездескен анық, талай әңгімелескен. Енді осы тұста сіздер Ахметті көз алдыңызға елестеткіңіз келсе дейді Әлихан Бөкейханұлы.
сиздер өздөрүңүздүн орус тилинин әліпбиін жасап берген, жазуын жазып, сызуын сызып берген кирилді көз алдарыңызға елестетіңіздер. Бұл қазақтың кирилі. Бұл егер Ахметті ататын болсаңыздар, мына күннің шығысынан батысына дейін жайыла қонған қазақ көтеріліп те бүркітеді. Осылайша Ахмет Байтұрсынұлы 10 жылға концлагерге жер аударылу туралы үкім шығады, атылмай қалады. Кейіннен ол шешімде өзгеретті, Архангельскіге жер аударылу туралы үкім шығады. Сөйтіп жер аударыл, енді жер аударылып кетеді. Жалпы енді Ахметтің, Ахмет жалпы кім деген кезде, ең бірінші бұл қазақ әліпбиінің реформаторы дейміз. Екінші, мына мысал жанрының негізін салушы Ахмет. Енді өздеріңізде білесіздер, мына 40 мысалы бар, маса деген жинағы бар. Неге маса атауы? Атауының өзі. Өйткені бұл жаңағы ұйықтап жатқан қазақты маса боп ысыңдап оятатын, яғни құрал іспетті дейді. Жалпы енді мысал жанрының көш басында Абай тұр. Бірақ неге біз Ахмет дейміз? Өйткені Абай енді аудармаға көп бара қойған жоқ. Енді белгілі жаңағы есек пен бұл шырылдауық шегіртке бір-екі аударма жасады. Ахмет Ахмет те аударма жасады, бірақ Ахмет көбінесе мысал жаңағы мысалдарын өзі жазды. Енді сөзіңізге орай, Ахмет Байтұрсынұлы Абайды қазақтың бас ақыны деп кеткен. Ахмет Байтұрсынұлы жайлы жақсы айтып отырсыз. Енді Семейде ұлықтау керек деп біз жақында ғана осы Шәкәрім университетінің профессорларымен бірлесіп, жаңағы Арап Есбенбетов, Мұхтарбек Кәрімовтермен бірге жаңағы ардагер ақсақалдарымызбен бірге жаңағы облыс басшысына хат жаздық. Семейде біздің алашқа арналған жеке музей болса деп. Енді оның ішінде Ахметті де қамтимыз. Бұл ал енді Абай Мұхтар Шәкәрім жері болғандықтан, бұл Абай елі болғандықтан оларға деген құрмет ол әрқашан болады. Бірақ біз кейінгі ұрпақ және өзіңіз дұрыс айтып отырсыз, алаш қайраткерлерін де ұмытпауымыз керек. Ахмет Байтұрсынов ұлт ұстазы. Ол кісінің жаңағы әліппесіне жететін әліппе жоқ. Расында да ол жаңағы төте жазуды соншама жаңағы халыққа икемдеп насихаттауы керемет болды. Дегенмен мына сіздер музей қызметкерлері жаңағы Қостанай өңірінде ол кісі өмірге келгенде сол кісілермен байланыстарыңыз бар ма Қостанай жақпен? Биыл ол жақта туған жерінде қандай шаралар қолға алынып жатыр екен? Хабарластыңыздар ма? Енді ол жақтан бізге арнайы қонақтар келді. Yeah. Жалпы бізге емес Семей қаласына. Yeah. Бұл Ахметтің ізімен атты, яғни осы Ахмет қайда барды? Сол жерлердің барлығына тоқтап мәліметтер жинады, яғни деректі фильм түсірмекші. Сіздер кірдіңіздер ме фильмге? Енді біздің музейге келді, yeah. Сұхбат берілді, yeah. Жаңағы мен айтқан күнделікті Бокиннің оны да түсіріп алды. Ахметтің түнісқа жаңа кітапшасын да түсіріп алды. Енді бұйырса шығып қалатын шығар. Иә, бірақ та сіздер әлі де болса мына тарихшыларды, тіл мамандарын осы Ахметті насихаттауға бір рет мына 150 жылдықта ғана аталып өтілмей, ұмытылмай өмір бақи насихатталса деген ойыңыз бар ғой. Ахметтің еңбектері сізді немен қызықтырды, немесе таң қалдырды, осы жайын айтып өтсеңіз. Енді жалпы Ахметтің мына қайраткерлік. Иә. Мына 23-ші жылы Мұхтар Әуезовтің Ахаңның 50 жылдық тойы деген мақаласы бар. Yeah. Ахметтің тойындай тойланған той болмаған ол кездері. Дұрыс айтасыз. Аха, екі жерде тойланады. Енді сол кезде мен бір қызығы, мына Гүлнар Дулатова, Мұрақып қызы. Yeah. Соның естелігінде Шындық шырағы ғой деген кітабында. Yeah. Осы алаш қайраткерлерінің барлығы жиылып Ахметке берген қаламы құйма алтыннан. Yeah. Ол құйма алтында жазылған енді Гүлнар Дулатованың жаңағы айтуы бойынша ұлт жүрегі деген жазуы бар. Керемет. Иә, соның өзі Ахметтің былайша айтқанда дәрежесін тіпті қайраткерлігін суреттейтін енді анық суреттейтін. Енді еңбектері бізде жаңағы мына Ахметтің мені қызықтырғаны Ахметтің өмірі қызықтырды. Сондай ауыр, енді қараңызшы Ахметтің өзі жаңағы 37-ші жылы ұсталып түрмеде жатқанда өзі Ахметтің кіндігінен ұрпақ болмаған. Өзінің ағасының екі ұлын және бір қызын асырап алып, екі ұлын жаңағы Ахмет өзі түрмеде жатқанда халық жауының баласы деп аттың құйрығына сүйреп өлтіріп тастаған.
Енді жалпы енді алаштың қайраткерлерінің алаштың ішінде кім болды, оның барлығының отбасын енді ойранын шығарды ғой былайша айтқанда. Енді Ахметті мына мысалдарының өзі өте ерекше. Сол мысалдары жаңағы жалқаулық, енді оның барлығын Абай айтып кеткен негізінен. Еріншектік, жалқаулық, жұмысқа, кәсіпке деген енжарлық деген сияқты соларды суреттейді Ахмет. Бірақ сол суреттеген сол мысалдарын Ахметтің өзіне қарсы қояды. Мына кезіндегі енді коммунист большевиктер дейміз бе, шолақ белсенді коммунистер дейміз бе, сен халқыңды жек көресің өз қазағыңды, қазағыңды жалқау дедің деп халықты Ахметке қарсы қойған сол өзінің шығармалары арқылы. Дұрыс айтасыз. Мысалы Ахмет Байтұрсынұлы өзі сол кезде халық сауатсыз ғой, 80-90%. Өздері жаңағы өзі кішкентай қазақтың баласын көрсе мұғалім бол деп бата береді екен. Қазір енді алаш қайраткерлері қайтадан былай өмірге, осы өмірге тіріліп келсе, біздің мына халқымыздың сауатты екенін, мына бір ақпарат технологиялар толық меңгеріп алғанын, неше тілді меңгеріп алғанын көреді. Рас қой, енді қазір тіріліп келсе. Бірақ сонда да біз жаңағы тарихымызға деген бір дұрыс құрмет әлі де көрсете алмай жатқан сияқтымыз. Жаңағы енді көш жүре түзеледі дейміз бе, бір жаңалықтың жаршысы ғой. Енді биыл Абай облысы болдық, еңсеңімізді енді көтеріп жатырмыз. Жаңа 17 басқарма құрылды мысалы, оның ішінде мәдениет, денсаулық, білім саласы бар. Енді Ахметті жаңа кішкентай ғана қысқа көшесі бар деп айтып отырсыз. Жаңа Ахметті ары қарай да дәріптеу үшін осыған қандай бір жұмыстар атқару керек деп ойлайсыз? Жаңағы әрбір екі үш мекемеден адамдар шақырдыңыздар ғой. Келесі жылы ол жұмыстарыңыз жалғаса ма, жоқ әлде сол күйі тоқтап қала ма биыл 150 жылдықпен? Жоқ, әрине ол жалғасын табады. Өйткені біз негізі бұл жазғы демалыстарда біз көбінесе мектеп оқушыларын, колледж бен жоғарғы оқу орындарының студенттерін оқимыз бұл лекцияларды. Әрине осы келесі мына қыркүйек айында жаңа оқу жылы басталған кезде бұл лекцияларымыз әрмен қарай да жалғасады. Енді келесі жылы біз бәлкім Мағжан Жұмабаевты аламыз, болмаса Міржақып Дулатұлын аламыз. Мысалы қараңыздар, мына қазір мен өткен барлық жасөспірімдер болсын, жаңағы студент балалар болсын, болмаса ересектер болсын, алаш қайраткерлерінен атылып кеткен тұлғаларды білесіздер ма деп сұрақ қойсам, бір онға жеткізіп бере алмайды. Бірақ сол кезде қазақтан 25 мыңнан астам қазақтың оқыған азаматтар атылған. Оның ішінде тіпті біздің білмейтініміз қаншама. Сөзіңіз көрі айта кететін мәселе бұл Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабаев сияқты ұлт тұлғалары, алаш қайраткерлері тек біздің қазақ халқында ғана болған. Жаңағы бір өзбекте, я бір татарда, мынау алты алаш деп жатамыз ғой, оларда болмаған. Сонысы ме деп бізге алаш тарихы өте қымбат. Иә, келісесіз ғой енді осы мәселеге. Сол сияқты енді Ахмет Байтұрсынұлына жаңағы 10 шақты бала ғана жаңағы айтып бере алады дейсіз. Бұл енді мектепте мұғалімдердің сол сабақ беруіне бір айтылып тұрған кішкене бір сын шығар. Дегенмен қазір мұғалімге де сілтеме, интернетті ашып жүрсеңіздер, ашып жүрсе енді қаншама ақпараттар шығады, бәрі зерттелді. Сіздер сияқты, біз сияқты, мен өзімде тарих магистрімін, қаншама ғалымдар дүниені салып жатыр, ашып жатырмыз. Енді өкінішке орай семейдегі мысалы Ахметтер отырған түрме сақталмай қалды. Рас қой, енді сондай бір тарихи нәрселер сақталмай тұр. Енді Ахмет Байтұрсынұлы өзі мысалы биыл 150 жылдығы, ал Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы. Сонда ол ана Мұхтар бір 19-18-дегі бала болған кезде, ол ана Ташкент жақта түрмеге түскен кезде айтады ғой, сен жаңағы мені мыналар әдейі көндірді деп, жаңағы алдап сулап мына нені шығып кет деп. Содан кейін мына Мұхаң жаңағы түрмеден шыққаннан кейін енді жас бала құтылу керек болды ғой, кезде ол Әлихан Бөкейханның жастар қанатын басқарды. Содан кейін енді ол жаңағы бізге Абай жолын жазды. Есейе келе бізге Абайды насихаттады. Міне Ахметтердің өзінің армандары осы болған, былайша айтқанда Абайды бізге. Бірақ біз өзіміз Абайды қазір бағалап жүрміз бе десек, оның өзі бір жеке үлкен сұрақ болады. Оның өзін жаңағы сіздердің музейлеріңізге енді үлкен рахмет. Былтыр енді Құнанбай музейі ашылды, Құнанбай қорымы, оны қайтадан тереңдете қарау керектігін біз биыл тағы да алға қойып жатырмыз.
Енді мына осы орайда Семей өлкетану музейінің алға қойып отырған тағы қандай мақсаттары бар? Осыған тоқталсаңыз. Жалпы енді біздегі музей белгілі бір оқиғаға емес, белгілі бір тұлғаға арналған музей емес. Бұл жалпы, яғни өзі аты айтып тұрғандай, бұл тарихи өлкетану музей. Мұнда жалғыз алаш қана емес. Мына қазақ кезінде Қазақ даласына қоныстанып, яғни жер аударылып келген саяси тұлғалар, олардың жаңа Қазақ даласында жаңа зерттеуге қосқан үлесі сияқты көптеген бізде материалдар жеткілікті. Тіпті мына 17-ші ғасырға тәнде кітаптар бар бізде. Оған келіп жаңа ғылыми жұмыспен айналысам деп жатқан студенттер бар ма? Енді жаңағы ғалымдар бар ма? Келеді. Әр жерден келеді. Кіруіне рұқсат. Бірақ ол ақшалы ма сіздерде? Жоқ, жаңағы арнайы құжаттар жаңа толтырып, яғни анықтамамен кіреді. Мысалы, жаңағы бәлкім бір университеттен келеді. Болмаса, жаңағы докторлық диссертациясын қорғау мақсатында ізденіспен келеді зерттеумен. Бірақ бізде қазір мынау цифрландыру жүріп жатыр. Яғни сирек басылымдарды бұл алдыға қойылып отырған енді биылда біраз басылымдар шықты. Және алдағы уақытта да жалғасады. Себебі кез келген адам бұл өзі ескі күлдіреп тұрған өз жаңағы газетті болсын, басқасын болсын қолымен етпей, олардың барлығын цифрландырып, яғни көшірмесін жасату бұл негізі алдыға қойылып отырған қазір мәселе. Біздің музейде. Сондай-ақ бізде мынау Қазақ тілі газетінің бүтін нұсқалары бар. Төтеде. Төте жазуда. Яғни оны да бізде аударып сөйтіп жатырмыз. Өздері ол қазір қазақ тілі сол газеттің, қазақ газетінің біразында мынандай дүниелер бар деп айтылып жүр. Бірақ әлі де болса қаралмаған сандары бар ғой, сол қазақ тілі. Бар, енді бізде толық емес нөмірлері. Енді баршылық. Да. Енді мынандай тағы бір сұрақ. Мысалы, алаш қайраткерлері және өзіңіз айтып отырсыз, биыл Ахмет болса келесі жылы Мағжанды, Міржақыпты бәрін ұмытпаймыз деп, бұл өте үлкен тәрбиелік мағынасы бар сөз екен. Өзіңіз байқап отырсаңыз, Әлихан Бөкейхан бастаған алаш қайраткерлері жаңағы тек қана мұғалімдік қоғамдық жұмыстарды ғана емес, сонымен қатар газет саласында, журналистиканда меңгерген, жан-жақты болған. Ал енді өзіңіз қазір тек қана музейдің ғылыми қызметкерісіз бе, жоқ әлде тағы қандай жұмыстармен айналысасыз? Мен тілдер үйренесіз бе, жоқ әлде кітап оқығанды қалайсыз ба, қандай өзіңіздің сүйіктісіңіз бар? Енді осыған дейін мен өзіңіз сияқты жүргізуші болдым, диктор болдым телеарнада. Одан кейін биыл магистратурамды бітірдім. Филология ғылымдарының магистрі. Бірақ Ахметтің тіл білімін алдыңыз ғой, сіз солай ма? Мен қазақ әдебиетіндегі авторлық ұстаным және тарихи орта деген тақырыпты алдым. Алашты мен алғам жоқ. Жалпы алашқа мен өзі енді келе жатырсыз. Кезімнен, кішкентай кезімнен қызығатын. Иә. Оны оқып, біліп, өйткені мен алаш және цензура деген тақырыпты алайын деген, бірақ өкінішке орай олған көп материалдар жеткіліксіз. Жеткіліксіз болды. Жеткіліксіз. Енді айналысатын шығарсыз, өйткені дәл сол алаштың жаңағы көптеген дүниелер жинақталған музейге жұмысқа орналасып отыр екенсіз. Өзіңіздің туып өскен жеріңіз қай жақ? Шұбартау ауданы бұрынғы. Шұбартау өңірі. Шұбартау. Иә, туған жеріңіз жайлы не айтасыз? Енді Шұбартауды қазір басқа ауданға қосты ғой енді бұрындары. Иә, 97-ші жылдан бері мынау Аягөз ауданына қараймыз. Иә. Қазір енді біздің де топырақтан мынау өзі төсекте басылы қосылмаса да төскейде малы қосылған енді Абай елімен көршілес. Дұрыс айтасыз. Біздің Шұбартау яғни біздегі бір нәрсе мынау шәкәрім 31-ші жылғы атылған атларға дейін мына біздің территорияда болған. Яғни Шақпақты тауы. Шақпақ. Бала Шақпақ, иә. Иә, бізде Шақпақты деп айтады. Енді Абай жақта көбінесе Шақпақ дейді, бізде Шақпақты дейді. Енді бізде енді Мұхтар Мағауин өзіміздің ауылда білім алған, оқыған, тұрған. Өте жақсы. Иә. Енді тағы да соңғы сұрағымыз, но Ахмет Байтұрсынұлына қайтадан оралсақ жаңағы. Мен осыны көрермендерге Ахмет жайлы осы бір тұсын айтып кеткім келеді деген бір соңғы сұрағымызды өзіңіз қойсаңыз, өзіңізге арнасақ, не жайында Ахмет Байтұрсынұлын тағы да айтуға болады мысалы? Биыл 150 жылдығында
мына өкүнүштай осындай нерселер бар еді, осыны шығарсақ еді деген сияқты мысалы. Ахмет Байтұрсынұлына енді өмірі қиын болды деп жатырсыз ғой енді. Тағы бір өмірінен бір екі эпизодында айтып жіберсеңіз болады. Мына көрермендер тыңдап отырған бұның өзі үлкен насихат. Енді Ахметтің қайраткерлігі, Ахметтің осы ұлтына қосқан үлесі өте зор. Себебі енді көбінесе Әлиханды жұртшылық біледі. Қызметін біледі. Бағана өзіңіз де айттыңыз, менікі, менікі деген жоқ, ізбасарларын. Енді соның өзі, мынау сайлаудың өзі. Нағыз демократиялық принциптерге сай жүргізілген сайлау. Енді ол сайлаудың өзіне Бақтыгерей Құлманов, Айдархан Тұрлыбаев, жаңағы өзіміздің Әлихан Бөкейханұлы үшеуі түсті сайлауға. Енді бұл сайлаудың өзінде де бір 42 ма, қазір ұмытпасам, сондай дауыспен ғана бір 3-4 дауыс алда жеңіп шыққан. Әлихан Бөкейханұлы. Бұның өзі нағыз демократиялық принциптерге сай жүргізілген сайлау. Енді жалпы Ахмет Байтұрсынұлы бұл мынау Абайды біз танытқан Мұхтар Әуезов дегенмен осы Абайдың танылуына тікелей ықпал еткен бұл осы Ахмет Байтұрсынұлы да болды. Себебі мына Тұрағұл Абайдың ұлы Тұрағұлға әкесі туралы естелігі жаздыртқан да осы Ахмет Байтұрсынұлы болған. Өзі естелігін оқып бастасаңыз, енді жаңағы бір түрлі көрінетін шығар, енді мен қазір сөзбе сөз айта алмай тұрмын. Бір түрлі көрінетін шығар, өзімнің әкем туралы жазғаным деп басталады. Бірақ енді осыны жөн көрдім жаңағы замандастарыма деген сияқты болып Тұрағұлдың өзі. Бұның өзі Абайдың танылуына жалпы ықпал еткен осы Ахмет Байтұрсынұлы болып тұлға. Бізде енді менің енді ұсынысым деймін бе, бәлкім мына жалпы Семей мектептеріне болсын, көшелерін болсын осы алаш қайраткерлерінің есімдерін берсе. Себебі осы мына шығыс өңірі, яғни Семей өңірінде болса да Мағжанның аты аталмайды көбінесе. Енді мына мектептерде берер. Енді мысалы көп жаңағы біз ренжудің қажеті жоқ, енді оқушыларға да ол Ахмет жайында білмейді деп. Неге десеңіз, қазақ тілі жаңағы әдебиетте оқытады. Яғни бұл әдебиет пәні болған соң, ол Ахметтің жаңағы көбінесе шығармаларына баса назар аударады. Тарихи жағына келетін болсақ, тарихта да бұлай керемет қып оқытпайды алашты. Енді сол кезде біздің жаңағы қайраткерлігі, жаңағы саяси тұлғасы көлеңкесінде қалып қояды, көп жұртшылық біле бермейді. Ахметті кім десе, қазір кез келген адамнан сұрасаңыз, білетіндер жаңағы ақын деп айтады. Өйткені сіз жақсы керемет тамаша ой айтып отырсыз. Мына тарих саласында саясаттану деген, политология деген бөлімі болады. Саясаттану, әлеуметтану, сол саясаттануға біздің алаш қайраткерлерінің саясатын кіргізу керек қой. Тек біз аламызда анау Италияны саясаты, Ресейдің саясаты деп оқытқанша, таза жаңағы саясаттануға алаш қайраткерлерінің саясаты қалай болды? Біз солардан қалай үлгі аламыз? Оларда жаңағы сыбайлас жемқорлық деген болған жоқ. Жаңағы халық сауатсыз болса да бармағын басып жаңағы дауыс берсе де жаңағы адал дауыспен, тіпті ана Әлихан Бөкейханның өзі жаңағы 3-4 дауыспен ғана алдыға шығуының өзі сол кездегі алаш қайраткерлерінің, тіпті ана Лениннің өзі осы Ахметке таңғалуы, Әлиханға таңғалуы, Россияның өзі мойындауы сол кездегі қазақ елінің қайраткерлерін, бұл бізге үлкен мақтаныш. Және де бұлардың құрамында жаңағы әйелі орыс адам деп жатырсыз ғой, бұлардың құрамында орыстар да болған, басқа ұлт татарлар да болған. Олардың бәрі жаңағы ауызбіршілікте жаңағыдай ұлтшылдан ба жершілден бе сондай бір өздерін жаңағы дегенмен біздің қазақ халқының жерін, тілін, тарихын насихаттаған, егемен тәуелсіздігін қалаған сондай бір керемет жаңағы ұлт тұлғалары болған. Иә, тағы не ой айтасыз? Және мына бізде алаш автономиясы жалпы өркендеп тұра беру жет бір жағынан. Алаш ешқай неден жеңілген жоқ. Олар өздері мойындап бас тартты. Неге десеңіз, біріншіден мына алаштың құрамында оқыған азаматтар, бұлардың барлығы былайша айтқанда ауқатты, кезінде қолы жетіп оқу оқыған азаматтар болды. Ал одан кейін мына біз өзі Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров дейміз, бұлар кедей тап өкілдерінен шықты. Бұлар керісінше жаңағы коммунистік партияны жақтады.
Енді мынау өз 17-ші жылғы, жаңа 16-ші жылғы жалпы съезде өзінде көзқарас өзгеріп кетеді. Бас қосқанда Әлихан Бөкейханұлы айтады, біз қазақтың жерін бір тұтас территориялы автономия құрайық дейді. Ал оған Жаханша Досмұхамедұлы қарсы шығады, ол айтады, біз бір тұтас емес. Мына әр уез, қазіргі уез дегеніміз енді қазіргі облыс қой, уездерге жеке-жеке автономияны берейік те, Американың штаттары сияқты жеке-жеке билейік дейді. Ал енді Мұстафа Шоқайлар бүкіл түркілердің басын қосайық, Шығыс Түркістанды құрайық деді. Бірақ оған енді мағжандар кішкене қарсы болды. Неге десеңіз, бізге түркі жұртшылығының басын біріктіре алмаймыз деді. Ол мүмкін емес. Себебі, біріншіден, оларда діни фанатизм басым. Оларда ишан, молданың жүріп тұруы, ал бізге қазіргідей зайырлы болу керек. Дін мемлекет ісіне, мемлекет дін ісіне араласпасын деді. Жаңағы енді қарап отырсаңыз, кейіннен мына өзі кеңестік идеология ұрандары қандай еді? Жер шаруаларға, жаңағы мал мүлік жаңағы кедейлерге, яғни билік кеңестерге берілсін. Осылайша қай қоғамда болса да бай аз, кедей көп. Сол тұста жаңағы көп қазақтар, енді халық былайша айтқанда кеңестік идеологияны шын деп ойлап қалды. Енді ол кезде бір жағынан мүмкін халықтың жағдайы да болмаған шығар. Ашаршылық, біріне бір қабатталып кетті, соғыстар. Ал енді ана Сәкен Сейфуллинді енді осы жерде айта кету керек. Бұл кісілер енді бәрібір де жүрегімен алашты жақтап тұрды. Мүмкін сол мемлекеттің саясатына байланысты жүрген шығар, бірақ мына Мұхтар Әуезовтің өзі Абай жолында да бар ғой. Абайды басқаша, Құнанбайды басқаша, сол заманға сай мәжбүр болады суреттеуге. Сол сияқты енді, бірақ дегенмен олардың әр қайсысының айтқан жаңағы ойларын халық саясат деген өзінің өзі сол ғой, енді әр қайсысы халыққа қайсысы қолайлы соны қабылдау керек қой. Енді міне біз өзіміздің құрметті мына президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы бізге Абай облысын құрып жатыр. Абайдың соңын ала алашта тамаша бір естеліктерге, тамаша бір жаңа көшелердің аттары, мектептердің аттары беріліп, ұлықтап жатса ұлықталып жатады деп ойлаймыз. Сол сияқты сіздің мына студиямызға келіп ой бөліскеніңізге сізге үлкен-үлкен көптен-көп рахмет. Және Ахмет Байтұрсынұлы тарапында зерттеп жүрген зерттеулеріңіз тамаша екен. Көптеген бізге саяси қоғамдық саяси жағынан көптеген құнды мәліметтер айттыңыз. Сізге үлкен рахмет. Ары қарай да сіздің еңбегіңізге осы Ахмет Байтұрсынұлы зерттеуінде сізге үлкен табыстар, жетістіктер тілейміз. Студияда бізде құрметті көрермендер студиямызда болған Абылай Мақсұтбек Семей қаласының облыстық тарихи өлкетану музейінің жоғары дәрежелі ғылыми қызметкері биыл Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына байланысты бізге алаш тарихынан Ахмет Байтұрсынұлының өмірінен көптеген өзінің мына ойларын айтып жеткізіп отыр. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.